Еліміздің биологиялық қауіпсіздік жөніндегі ғылыми зерттеу институты коронавирусқа қарсы отандық вакцинаны клиникалық сынақтан өткізу үшін еріктілер қажет деп хабарлады. Еріктілер қажеттілігі жайлы институттың әлеуметтік желідегі парақшасында жарияланған желідегі жазбаға сәйкес 18 жастан асқан қазақстандықтар вакцина сынағына қатыса алады. Алдымен иммуноферменті сараптама жасалынады. Егер сіздің ағзаңызда коронавирусқа қарсы антидене анықталса ғана ерікті бола аласыз. Вакцина бір немесе екі рет бұлшық етке салынады дейді институт өкілдері. Вакцинаны сынақтан өткізушілердің айтуынша, зерттеудің басты мақсаты екпенің адам өміріне қауіпсіз екенін анықтау. Бұған қоса, ерікті вакцинаға жіберілмес бұрын екпеге қатысты қауіп-қатерден сақтандырудан өтеді. Институт ерікті болғандарға ақша төленетінін де айтады, десек те, нақты қанша төленетіні әзірше белгісіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.